қайырлы күн баршаңызға сәлем құрметті оқушылар бүгін біз ә, бонус ретінде берілген бес нұсқаның үшіншісін талдайтын боламыз сонымен ә, алдыменен математикалық сауаттылықтың жиырма есебін содан кейін математиканың өзін шығарамыз алғашқы шыға есеп да, так түбір асты отыз қандай натурал сандардың арасында орналасқанын анықтаңыз дейді есеп есе, енді бұрыннан келіп жүрген оңай есеп ә, ол қандай квадраттардың қасында тұрғанына байланысты болады сонымен алғашқы есеп енді түбір асты отыздың қасында қандай түбір астынан шығатын сан бар мысалы оның қасында түбір асты жиырма бес бар түбір асты отыз бар одан кейін кім бар түбір асты отыз алты бар сонда ол бес пен алты деген екі санның ортасында тұр еге. келесі екінші есеп аудан алпыс төртке тең тік 4 бұрыш тәріздес жердің ұзындығы енінен төрт есе ұзын болса онда берілген жердің ұзындығы мен енін табуға арналған теңдеуді анықтаң есеп бұл да өте оңай болып тұр ә, тіктөртбұрыштың бізде ені X болса ұзындығы демек 4X болып тұр деген сөз ал бізде ұзындығы мен енін көбейткен кезде X пен төрт иксті қанша шығу керек алпыс төрт шығу керек сонда жауабы 4X квадрат тең алпыс төрт деген не шығады екен теңдеуді анықтайды екенбіз үшінші есеп заңдылықты бұзып тұрған санды анықтаңыз 2, 4, 6, 8, 10, мына 12 болу керек еді. Оны шығып кетті. Ете есеп өте оңай. Так, 22-ші қаңтар мен 26-ші қаңтар. Так, мына қайтадан үшке өтіп кетті ғой. 22-ші қаңтар мен 26-ші қаңтар аралығында Астана қаласының ауа температурасы осындай болған. Так, орташа температурасы дейді. Не істейміз? 5-ін қосып, 5-ке бөле саламыз, иә? Так, қазір оларды қосайық. Так, 39 Қосу 36, Қосу 34, Қосу 35, Қосу 30, бізде 174, оны 5-ке бөлеміз. 34 бүтін, онын 8 минус. 5-інші есеп. Асқардың математика пәнінен 3-ші 90 бойынша алған бағылары кеседе көрсетілген, кестені пайдаланып, борташа бағаны есептеңіз. Енді ә, бұл жерде өте маңызды нәрсе, бағаның саны нәжеде. Бұл ә, есепе қатсады бесінші қараңыздар бізде үш деген бағаны төрт рет алған ол сондықтан ол үшті төртке көбейтеміз қосамыз төрт деген бағаны 7 жеті рет алған сонда төртті жетіге көбейтеміз бес деген бағаны он төрт рет алған екен и осының барлығын қосқан кезде бізде барлығы ол қанша жалпы бал алғаны шыға екен иә сонымен он екіге қосамыз жиырма сегізді ол бізде қырық одан кейін оған жетпісті қосамыз сонда ол жалпы 110 деген 110 деген не жинаған ә, баға жинаған барлығы енді сол 110-ды біз не істейміз ә, мына бағалардың санына бөлеміз жалпы бізде 11, мынау бізде қанша 25 па сонда жауабы төрт бүтін оннан төрт шығады екен орташа бағасы төрт бүтін оннан төрт так ә, болды осымен келесі алтыншы есеп аяқ киім дүкеніне бір күнде 15 бес жұп аяқ киім сатылды дейді өлшемдері төмендегідей болса модасы мен медианасы енді модасын табу үшін біз ең жиі кездесетін санды іздейміз ол қырық сияқты міне 1, бір екі үш төрт рет кездескен қырық екі бір екі үш рет кездескен сонда бізде модасы қазірше қырық бір үш нұсқада тұр енді бізге медианасын табу керек медианасын табу үшін бұлардың барлығын өсу ретімен жазуымыз қажет болады ең кішісі 30, 38 деген бұрыш екен. Так, бізде жалпы қаншау бар? Соны саналайықшы. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 болса, бізге онда 8-ші сан керек қазір. Ортасында тұрған сан. Так, 38. Одан кейін 39-дан екеу. 39-дан екеу. А, сосын 40-тан екеу. Так, 40-тан 2 41-ден так, 1, 2, 3, 4 ю. Бізге 8-ші сан керек, кеген сақтымыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мін. 8-ші сан, ол ортада тұрған сан. Сонда бізде модасы да, медианасы да не олды? 41-ге тең болып шықты. Так, арғырай. 3 таң балысан 3-ке аяқталады дейді егер осы санның соңғы цифрын санның алдына апарып қойсақ онда пайда болған сан алғашқы саннан үш еселенгеннен бірге артық болады үш таңбалы санды анықтаңыз не істейміз ә, ең оңай жолы әрине түсінікті жолы ол жауаппен тексеру болады то есть бізде 123 деген сан бар бізге айтады осыны алдына апарып қой дейді то есть мен на санды үшті алдына апарып қойсам менде үш деген сан шығады енді онда пайда болған сан алғашқы санның үш еселенгеннен мынаны үш еселейік қанша болады үш еселенген кезде көріп тұрсыздар үш болады үш еселенгеннен бірге артық дейді бірді қоссақ не болады үш жүз жетпіс шығады ал бізде қанша шығу керек үш жүз жиырма шығу емес келесі 113-ті көрейік 113, 113 ауыстырсақ 311 ма 311. енді 311 ді 311 жүз он неге тең болу керек так мына жүз он үшті үшке көбейтіп бірді қосқан кезде үш жүз он шыға ма тексеріп көрейік шықпайды бізде үш жүз отыз үш жүз қырық шығады дұрыс емес екі жүз үш ма так алдына қояйық болад. үш ә, болады енді екі жүз үшті үшке көбейтсек ол уже 600 жүздің үстінен шығып кетеді дұрыс емес жүз үш міне осы жүз үш болады жауап қараңыздар орын ауыстырсам алдын апарсам үш жүз он енді қараңыздар жүз үшті үшке көбейтіп бірді қоссам бірге артық деді ғой үш еселенгеннен үш жүз міне үш деген шықты көрдіңіздер ма мынау шықты сонда жауабы жүз екен ары қарай кеттік сегізінші есеп тек әртүрлі тақ цифрлардан тұратын ең үлкен және ең кіші таңбалы сандардың қосындысы дейді әртүрлі тақ цифрлардан тұратын ең үлкен үш таңбалы сан ол тоғыз тоғыз жүз так жетпіс бес мынау ең үлкен үш таңбалы сан ең кіші үш таңбалы сан ол жүз одан кейін ноль болмайды цифрлары әртүрлі көрдіңіздер ма әртүрлі оны да маңызды жүз отыз бес болады осы екеуін қосатын болсақ бізден қанша шығады екен мың жүз он шыға ма мың бір жүз он шығатын сияқты иә с нұсқасында так ары қарай жалғастырамыз тоғызыншы есеп математикалық сауаттылық тоғызыншы есеп так икс пен игректің қосындысы дейді бұлж бізде қайталанған есеп алдыңғы сабақтарда болған мынау сегізден 1, 2, 3, 4, 5. Ано бізде 8-ден 1. Қосқан кезде 8-ден 6 шығат, ол 4-ден 3, немесе 0,5-ден 75. Так, 10,000 метр қашылыққа жүгіру де сварцмен, ә, мұнаны да біз алында шығарған едік. Бірақ бұл жерде ә, сұрақ енді нәжеті x-тің орына 10 деп беріп отыр. Естейміз бұл жерде есепті шығару үшін. 10,000 метрден, Мұна жүрген жолларды апыстаймыз. Тақ, 9584 метр жүрет алдымен. Сосын, дециметрді метр ғайн алдырып шығамыз, оңға бөліп саламыз. 345 бүтін, 8 метр. Одан кейін, миллиметрді метр ғайн алдырып шығамыз, мұнға бөлеміз, 12 бүтін, 138 метр жүрген. Мұна осыларды аптастасақ, бізде қанша қалғаны шығады екене. Так, 10 10000-нан алып Так, 9584-ті алып тастаймыз. Одан 345,8-ді және одан 12,138-ден аламыз. Так. Ой. Так, дұрыс істемедім қазір. 10000 9584 азайтамыз 345 бүтін 10 8 и азайтамыз 12 бүтін жүзден 38. Так, 57 бүтін жүзден 82. Так, қарыңыздар, 57 бүтін жүзден 82, бұл бізде метр. Осында жауап бар ма? Жоқ, онда жауап жоқ, жоқ. Енді оны біз сантиметрге айналдырсақ, 5782 сантиметр болады. Сантиметр деген бар екен. 11-ші есеп, Так, 30 отысыншы мүшесін табыңыз дейді, енді оны алдыңға сауақты шарғамыз, ол 8 болды бізде. Так, 1, 2, 3, 19-ға дейін сандар тізбегінен барлық жұп сандар, сонымен қатар 3-ке бөлінетін сандардың барлығын сызып тасталған, сызылмаған қанша сан қалды дейді. Енді қараңыздар, есеп, шықандай қиын емес. Так, 3-ке бөлінетін сандармен жұп сандарды, не істейміз? Сызып тастайым, сонда бір сызылмайды, екі сызылып кетеді неге өйткені ол жұпсан 3 үш сызылып кетеді төрт сызылып кетеді бес сызылмайды алты сызылып кетеді жеті сызылмайды сегіз сызылып кетеді тоғыз сызылып кетеді он сызылып кетеді он бір сызылмайды он екі сызылады он үш сызылмайды он төрт сызылады он сызылады он сызылады он жеті сызылмайды он сегіз сызылады и он тоғыз сызылмайды екен міне сызылып кететіндерді мен жазбай қойдым сонда мына сандар бізде үшке бөлінбейді әлі әрі бұлар жұп емесе. 1, бір екі үш жет сан қалды он үшінші есеп күмістің екі қоспасынан үшінші қоспа дайындалды дейді енді бұл қоспаға байланысты есеп так да, бірінші қоспаның массасы 150 грамм оның 60 пайызы таза күміс екінші қоспаның 40 пайызы таза күміс олардан дайындалған үшінші қоспаның 50 пайызы таза күміс екінші қоспаның массасы дейді енді қараңыздар бұндай есептерді әртүрлі жолмен шығаруға болады иәміне қараңыздар теңдеу құрып шығаруға болады немесе бұны мұндай есептерді шығару үшін арнайы бізде тәсіл бар қазір көрсетемін бірінші қоспаның массасы 150 грамм алпыс пайыздық екіншісі қырық пайыздық ал екеуін қосқан кезде елу пайыздық не шығады екен қоспа шығады екен енді ондай есептерде былай істейі мынандай әдіспен шығарса болады мынау no. қосылып жатқан екі пайызды біреуінің астына біреуінің үстіне жазып қоюға болады ортаға шығатын пайызды жазып қоя саламыз сонда елуден қырықты азайтамыз он икс деп қоямыз қасына алпыстан елуді азайтамыз бұл да он x. Енді 150 грамм кімнің массасы еді қарай ол 60%-дікі, онда 60 ға қарамаға шытырған санға 150-ді тен естереміз. Емек x қанша? x тен 15. Енді 15-ді әкет нәжерге қойу керек, енді бұл жерде ұжы түсінікті болды, қайтадан 150 ұшатын екен, бұл да 10x қой. Сонда жауабы 40%-дік 40 ерінді қанша қосу керек? 10, 150 грамм қосу керек, екінші қоспаны массасы так бұл крест тәсіл деп аталады 14 төртінші есеп сұрақ а ауыынан ф ауына қанша түрлі жолмен баруға болады алты түрлі жолмен баруға болады бұны да алдың сауықтарды көріп қарай, сал, қарай салсаңыздар болады қайталанып жатыр он бес қабырғалары 7 және 8 сантиметр болатын тіктөртбұрышқа ауданы 4 сантиметр болатын квадраттың ең көп дегенде нешеуін бүтіндей сыйғызуға болады дейді енді бұның суретін сала салуға болатын сияқты қараңыздар бұл он төрт иә жеті де сегіз болатын дейді так 7 де сегіз сала салайын ба так екі үш төрт бес алты жеті бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тіктөртбұрыш міне бір екі үш төрт бес алты жеті былай қарай сегіз болды 1, бір екі 4, төрт бес алты жеті осыған 4 сантиметр квадрат деген екі де екі ғой екі қанша квадрат сығыз жерге болады енді қараңыздар мынау бізде былай қарай төртеуін сыйғызуға болады былай қарай тағы да осының тағы төртеуін салуға болады максимальной орын қалмайтындай қылып салу керек қой иә солай істейміз и тағы да қазір ң... мына жерде былайынан орналастырғанымыз дұрыс сияқты иә бүтіндей орынды көбірек алып қалу үшін сонда бізде бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір он екі он екісін бүтіндей сыйғызуға болатын сияқты мына жерге бізде сыймай қалады тағы да, қанша орын қалып кетеді екен так мынанша орын бізде қалып қоятын сияқты бұларға ешқандай жолмен біз квадратты сегіз алмаймыз өйткені мына жерде кішкентай орын мынандай бос орын қалып қояды екен сонда жауабы бізде он шықты енді ә, басқа да жолдарын қарастырып көрге болады орналастыруға бола ма болмай бірақ бұл жерде енді орналастырылмайтын сияқты басқа да қандай варианттарды қойып көрсек болады екен ә, мен пока көрмей тұрмын иә бәрі-бірде ол орын қалып қояды сонда жауабп 12. Так, фигураның бойылған бөлігінің ауданын табыңыз дейді. Енді бұл жерде не істеуге болады? Бұл жерде әртүрлі әдіс бар. Мысалы, бай істеуге болады. Наларды санай салсақ болады, мұна жерлерді бар ғой мұны? 1, 2, 3, 4. Yeah? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, қазірше 10. Так, ну, 10. Алтыншы сұрақ па? Так, ә... ә... 15-ті айтық ойық көне біз мынау екен ғой так он алтыда так бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он так пока что он енді үстін санаймыз қараңыздар үстін санаған кезде ә, былай істесек болады мынау екеуі бірдей ма қараңыздар бір екі үш төрт бір екі үш төрт иә мына екеуі ә, сонда біз мына ашық тұрған жерді алып иә ашық тұрған жерді алып мына жерге қойып жіберсек мына жерді мына жерге әкеліп қоя салсақ болатын сияқты сонда бүтін болады немесе былай істесек болады мына жердің ауданын таба салуға болады мынаның барлығының ауданын бізде мынау қандай трапеция солай істей салсақ болады мысалға ана үлкен тіктөртбұрыштың ауданын қазір шығара салсақ болады мына жерде қанша клетка бар бір екі үш 4, бес алты жеті сегіз тоғыз он онда 2. жиырма болып тұр мынаны толықтай былай алатын болсақ бізде жиырмаға тең иә аудан содан мына бір трапецияның ауданын алып тас болады трапецияның ауданы так жиырмадан алып тастаймыз трапеция а қосу б яғни екі қосу Ә, мына жақтан қанша шықты сегіз шықты жаңа бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он екі қосу он бөлу екі а плюс б бөлінген екі аш аш деген ол бірге тен. Тен тұрға, бізде бірге тең тең берлі трапеция болып тұр ғой мынау бізде міне осыны алып тастасақ болады сонда мына жоғары жақтағы аудан шығады оған мына астындағы аудандарды қоса сонда отыз азайту он екі алты жиырма болып тұрған сияқты жауабы мінекей енді оны санаудың жолы өте көп әртүрлі жолмен санай беруге болады ауданды табу біруге болады кімге қалай ыңғайлы так кестеде хаус температурасының өзгерісі көрсетілген енді сұрақ апта су ішіндегі темп... апта ішіндегі су температурасы көрсеткішінің арифметикалық ортасы енді ол өте оңай нәрсе не істейміз барлығын қосып шығамыз так жиырма бірді қосамыз жиырма үшке қосамыз жиырма алтыны қосамыз жиырма сегізді қосамыз 24-ті 2 рет и соңында 22 Так, 168 и бізде қанша? 7 күн бар. 7-ге бөлеміз. Сол бізде 24 разу сұғырта шашығады екен. 18. Так, егер мұнау бегілері қандайда бір арифметикалық амарды білдіретін болса, онда мұнан табыңыз. Енді бұл жерде ұжы көрініп тұр өте оңай. Мұна үш бұрыш бізде бөлуді білдірет. Көбетуді білдірет. Көбетсек 28, екке бөлсек 14 сонда бізде мынау бөлу дегенді білдіреді онда алтыны үшке бөлсек екі екіні беске көбейтсек онда он деген жауап алуымыз керек келесі математикалық сауаттылық так он тоғызыншы сұрақ не дейді екен үш айда үш айдағы ашық күндер саны бірдей дейді график бойынша барлық үш айдағы ауа райына дұрыс жасалған талдау үш айдағы ашық күндер саны бірдей дейді ашық күндер саны бірдей дейді ашық күндер жоқ бірдей емес бізде мынау қаңтар айында алтақ күн ашық болған дұрыс емес қаңтар айында ашық күндер саны боранды күндер санынан көп болған дейді қаңтар айында ашық күндер, күндер саны боранды күндер саны жоқ дұрыс емес ашық күндер аз болған керісінше ақпан және желтоқсан айында ашық күндер саны бірдей ақпан және желтоқсан айында ашық дұрыс міне ақпан және желтоқсан айларында ашық күндер саны бірдей екеуде де он екі осы дұрыс болады екен соңғы жиырмасыншы есеп ә, бос қорапқа өлшемдері 8 он он бес сантиметр болатын кәмпит толтырылған неше кіші қораптарды салуға болады дей. енді ол ә, неге байланысты көлемге байланысты болып тұрған сияқты иә yeah, так мына ә, көлемін мына көлемге бөле саламыз сонда қанша қорап сиятыны шығады так бұл жиырмасыншы есеп иә так жиырма көбейту алпыс көбейту жиырма төртті бөлеміз а, так алпыс болса он бес былайынан төртеу қойсақ и он дейді жатқызып қойсақ 8 былай иә толықтай сияды екен сегіз көбейтілген он көбейтілген он бес мынандай қораптан қанша сиятын шығады сонда үш шығып тұр так мынамен бөлсек төрт шығып тұр мынамен бөлсек екі шығып тұр сонда 24 төрт кішкентай қорапты боладына, болады үлкен қорапқа мінекей осымен біз математикалық сауаттылықты аяқтадық енді математикаға кірсеміз математика алғашқы есепке келдік так <coughs> бір мүшені стандарт түрде жазыңыз дейді стандарт түрде деген жақшаны ашып тастап жазу керек деген сөз Алтыны көбейдеміз минус 0,8-ге, минус -48, 4,8, одан кейін P квадрат келеді. Так, P квадрат, одан кейін көбейтілген Q. Кей, жауабы B ә, нұсқасында. Екінші сұрақ. Теңдеуді шешіңіз. Көрсеткіштік теңдеу өте оңай. 2-нің x тәржесі тең болады. 64 деген 2-нің екінің... 6 дәрежесі 2 мен 2 қысқарады, x тен 6. Так, егер x пен y тенгелер жесің шешім болса, 2x бөлінген, x бөлінген 2y-тің мәнін тағымыз дейді. Жақсы, енді бұл жерде ә, мен ұжы шармая көрттірмін. Есептің шешімін, егер сіздер де солай істеп көріңіздер, мұнда есептерде Ә, примерно сан қойып көрсеңіздер уже шығып тұр мысалға мен мынаны он мен екені үш екенін уже түсініп тұрмын x-тің он екенін y-тің үш екенін неге өйткені жүзден тоғызды азайтқанда тоқсан бір шығады көрдіңіздер ма ондай болса онды екі игрекке яғни алтыға бөлсем қанша шығады екен қысқартып жіберемін бес бөлінген үш немесе бір бүтін үштен екі енді оны шығару қиын нәрсе емес негізінде мына жақтан иксті тауып алып орнына қойып шығаруға болады бірақ осылай ә... қандай сандар екенін сәл қарап ойлансаңыздар бірден шығып кетеді есептің өзі так төртіншісі қаладан ауылға қарай бірдей уақытта автобус пен жүк көлігі шықты автобустың ауылға жетуіне 70 километр жүк көлігіне 100 километр қалған кезде жүк көлігі автобусқа қарағанда екі аз жүргені белгілі болды дейді қала мен ауылдың арақашықтығы дейді қараңыздар мынандай нәрсе так екі ауыл арақашықтығы иә міне екі ауыл ауылдан қалаға бір ә, қарай бірдей уақытта автобус пен жүк көлігі шықты дейді екеуі де мына жақтан шыққан автобус та шыққан жүк көлігі де шыққан былай қарай енді автобустың ауылға жетуіне 70 километр ондай болса автобус қандай бір точка келді мысалға айтайық автобустың келген жері мына жер міне автобус мына жерге келді оған әлі қанша бар дейді 70 километр бар дейді аха енді енді біз былай істейік мынау а және б деген екі араға арақашықтығын біз жалпы x деп алайық иә бізде мынау жалпы қанша болсын барлық жол x деп алайық сонда оның автобустың жүрген жолы қанша шығады осы жерден бірден белгілеп алып кетсек болады міне автобустың жүрген жолы мына жер ғой сонда жетпіс километр қалса онда ол X минус жетпіс километр жол жүрген деген сөз міне бұл автобустың жүрген жолы енді дәл осындай схеманы не істейміз кімге ә, саламыз жүк көлігіне саламыз қараңыздар ол не істеген жүк көлігі ә, әлі 100 километр бар дейді жетуге қараңыздар адам дан шыққан оған әлі жету үшін 100 километр бар біз айттық ә? бізде жалпы екі ауылдың арақашықтығы x болса онда оның жүрген жолы не болады оның жүрген жолы x минус жүз болады значит так енді бізге айтады ә, ос, осы кезде дейді жүк көлігі автобусқа қарағанда екі есе аз жүрген дейді міне мынау бізде жүк көлігінікі мынау жүк көлігі иә мынау жоғарыдағы автобус сонда бізге айтады жүк көлігі ол x минус автобусқа қарағанда x минус жетпіске қарағанда екі есе аз жүрген дейді міне осыдан теңдеу пайда болады сонда екі x минус екі жүз тең X минус сонда x тең жүз екен яғни екі ауылдың арашықтығы жүз отыз километр деген сөз так теңсіздіктің неше бүтін шешімі бар екенін анықтаңыз дейді логарифмдік теңсіздік қазір бұны шығарып тастай саламыз так кеттік бірінші анықтау облысы x квадрат минус тоғыз не болу керек үлкен нөлден болу керек бұл логарифм анықтау облысы ары x квадрат минус тоғыз таңба өзгермейді өйткені бірден үлкен негізі екінің төрт дәрежесі үш дәрежесі сегіз болса и төрт дәрежесі он алты ә, бізде мынандай теңсіздік шығады енді мынау бізде жоғарыда x минус үш x плюс деген сөз үлкен нөлден астында мынау минус он алты болып келсе минус жиырма бес болады да оны да жіктеп жіберейік ол x минус бес x-5. плюс бес немесе тең нөлден деген екі интервал шығады енді осы екеуін қиыстырамыз так жоғарда минус үшпен пен плюс үш минус үшпен плюс үш плюс аралықтарды боя деп екен иә нөлден үлкен көріп тұрсыздар міне плюс аралықты бояп жатырмын ал минус бес пен плюс бес бірақ бұл жерде нөлден кіші деген сөз екеуінің арасы яғни минус аралықты бояу керек сонда олардың қиылысқан жері есептің жауабы енді сұрақ бізде қандай неше бүтін шешім бар так жауабын жазып алайық минус бестен минус үшке дейін үштен беске дейін ғой так бүтін сандар бүтін шешімдері минус бес минус төрт минус 30, үш кірмей қалады үш кірмейді төрт және бес міне бүтін шешімдері біреу екеу үшеу төртеу төрт бүтін шешім бар екен алтыншы есеп теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді жақсы енді біз не істейміз бұл жерде көрсеткіштік теңсіздіктер жүйесі берілген екен ә, бұл так алтыншы есеп мынау бес дұрыс мынау алтыншы есепке келдік қараңыздар ә, мына жерде не байқаймыз мынау алты мынау отыз алты ондай болса ына отыз алтыны алтының квадраты ретінде жазатын болсақ Алтын ә, квадрат ретінде жазатын болсақ ә, так Бұлай жазық. Алтының 2x квадрат, 2x квадрат қосу, x қосу алты дәрежесі. Ал мұна жердегі 36-ны мен алтының квадраты ғой. Сол квадратты мұна жоғардағы дәрежен барлығына көйт шығам. 2x квадрат, минус 6x, минус 22 болады сонда. Алты мен алтының осылай қысқарт жөсек болады екен. Ал астындағы ә... Так, 2x квадрат, косу алты x. Бірді неде жазуға болады, ол кез келген саның нөл дәрежесі. Оны бұлай қысқарт жіберем. Сонда, қараңыздар, жоғар жақта не ол 2x квадрат пен 2x квадрат жойып кедер екен. Минус алты x талып кесе, мұна жақат 7x қосу ә, болады. Минус 28 болады, мұна жақта. Так, мұна жақта бізде не ол атыр? 2x ті, -ті жақшан сыртына шығар жіберес аламыз. Сонда x 3 деген теңдік аламыз сонда x үлкен немесе тең минус 4-тен жоғары жақта ал төменде интервал 0 және минус үш 0 нөлге теңестіреміз ғой жеке жеке екіні нөлге бөліп жерсек, маңыз демесіп болп так мінекей сонымен екеуін қиғыстырамыз енді қазір минус 4-тен үлкен Үғы. ал астындағы интервалдан бізде минус үш және мол деген. Плюс, минус, плюс таңба қойған кезде, таңба нөлден үлкен, плюс аралықты бояймыз. Сонда есептің жауабы минус 4 тен минус 3-ке дейін, минус 4 ті жақша, минус 3 жай жақша, және 0 жай жақша, плюс 6-тіке дейін шар деген дән ұсқасында. Жетінші есеп, жетінші есепке келдік. Так, b²-ге бөлінген, көбелген 1-ші мүшесін табыңыз. Есеп өте оңай. 1-ші мүшесін табу үшін 5 ші мүшесін қараңыздар. Неселіктің 4 дәрежесін бөле салу керек. Так, 15-ті бөлейміз. 3-тің 4 түрті дәрежесі 81-ге. 3x-ті қортып так. 27 тен 5 деген жауап шықты. а нұсқасында екен. Болды, келесі 8-інші есеп туынды көрсеткіштік функцияның туындысының формуласын еске түсіре салу керек оның туындысы дәрежеден туынды аламыз бірінші ол үш қосу үш икс квадрат жақша и қайтадан өзін көшіріп жаза саламыз үш қосу икс куб Опа, кешіріңіздер мына жерде дұрыс көрген жоқпын есепті мынаның барлығы дәреже ойлап қалдым ондай емес екен Но жеке жеке өзі тұр екен ғой кө. так көрсеткішті функцияның туындысы онда дәрежесінің туындысы үш қанай ғой болды и өзін көшіріп жазамыз и қосу мынау бізде дәрежелік функция бұл үш x квадрат болады болды сонда жауабы ә, б нұсқасында тұрған сияқты Үгі, дұрыс келесі тоғызыншы есеп параллель көшіру кезінде а нүктесі мына нүктеге б нүктесі б бір нүктесіне көшеді дейді б ә, бір нүктесінің координаталарын табыңыз енді қараңыздар параллель көшіру дегеніміз не сонда ұм, бізде мынандай нәрсе бар ғой ба, міне қараңыздар көшіру дегеніміз Y штрих яғни Y плюс қандай да бір санға көшіріледі X штрих X қандай да бір санға көшіріледі міне параллель көшіру дегеніміз осы сонда қараңыздар бізде ә, көшірілген ә, мынау бізде аналық алайық игрегі бес қой а, басында қандай болған минус үш болған плюс а осы жерден аны тауып алсақ ол сегізге тең екен қазір оны ана жаққа да қолданамыз иксібр бірге көшкен басында не болған жеті болған ол жерден б ны тауып ол б минус алты болып тұр енді біз мына жақтан б бірді табу үшін яғни y штрих бұл уже б кімдікі б бірдікі тең болады неге y плюс так оның y минус 2, оған аны қоссақ, 6 болады. Енді x штрих b1-дікін табу үшін, оның x іне b-ның x-і, аны бізде минус 6 еді, кешіңізде, но y қой бізде, ол жерде 2 шығады онда, ал на жерде x-ні енді қойамыз, минус 2, b-ны ә, әкеп қойамыз, минус 6, ол минус 8. Сонда 2-де минус 8 деген жауап шығады. Жоқ, минус 8-де 2 керсінше мынау шығу керек міне минус сегіз иксі игрегі екі тура мына ексан, екі сан мына 2 екеуіне кеп қосылады параллель көшіру кезінде қателескен жоқ деп ойлаймын иә 8 сегізде екі оныншы есеп шеңбердің бетінің ауданы осындай болса шардың радиусы енді бетінің ауданы формуласын жаа білуіміз керек өте көп қажет болады так мынау біз жаңа сонда шығардық па А, мені, мұна 9-ші есеп параллел көшіру. 10-ші есепке келіп отырмыз. Қараңыздар, шардың бетін ауданы 4 пиер квадрат тең формулын анықталады. Тең пи бөлінген 4. Пи мен пи қыс қарты жөреміз. 4-ке бөлінеді, әр квадрат сонда 16-дан бір болады. Яны yani әр 4-ден бір деген сөз. 4-ден 25 арифметика прогрессияның алғашқы төрт мүшесінің қосындысы берілген соңғы төрт мүшесінің қосындысы берілген егер осы прогрессияда барлық он мүше болса онда осы прогрессияның барлық мүшелерінің қосындысын табыңыз жақсы енді бұл жерде ә, есепті әртүрлі жолмен подходпен шығаруға болады Үм, мысалы так мен былай істейін былай көрейін формаға салып көре алғашқы төрт ә, мүшесінің қосындысы Ә, былай жаза салғанымызда болатын сияқты міне түсініктірек болу үшін осылай жаза салайыншы осы жолмен шығара салайын так минус екіге тең ә, соңғы төрт мүшесі так а бес а 6 а жеті а сегіз а жоқ соңғы төрт мүшесі деген бұлар емес айтпақшы Бұлар емес ә, соңғы төрт мүшесі дегеніміз он мүше бар деді ғой онда ол он так мына жерде мыналар өзгереді онда қазір так мыналар өзгереді так мына он тоғыз сегіз жеті онда соңғы төрт мүшесі алғашқы төрт мүшесі мыналар соңғы төрт мүшесі мыналар осылардың қосынсы 118 он дейді бізге тап дейді онда барлық мүшелердің қосынсын не істейміз барлығын ашып тастаймыз а бір барлығын а бір мен д арқылы қараңыз а бір а екі деген ол а бір қосу д а үш деген ол а бір қосу екі д а төрт деген а бір қосу үш д тең минус екі мына жақта да дәл солай а бір қосу алты д а бір қосу жеті д а бір қосу сегіз д Және А1 қосу 9-ды. Тек 118. Деп жастам. Қараңызар, үстінде 4 А1 шығады. А1-ден 4-ті ұшығады. Ал дылар ғанчау? 6-ды. 6 да тек минус 2. Нажақта да 4 А1 шығады. Ал дыл ғанчау? 13, 21, 30. енді не істейміз енді мен ә, астындағы теңдеуден үстін теңдеуді азайта саламын төрт а бірден төрті болады отыздан 6 азайтсам жиырма төрт д болады жүз ден сегізден екіні азайтсам жүз жиырма бұдан д бізде беске тең екенін тауып аламыз д бар екен енді оны кеп келіп екеуін бір теңдеуіне қойсам мынаған да қойсам болады мынаған да қойсам болады бәрібір менде а бір мен шығады маған керегі а бір сонымен мен үстіне қойып көремін Сонда 4 А1 қосу 30 тен минус 2. Сонда минус 32 оса, А1 бізде минус 8 кетен екен. Болды, енді бізге не керек? 10 мүшесінің қосымысты. Так, А10 керек, А10-ды тау баламыз. Формула бойынша ол А1 қосу 9-ды. -да. 9-ды, -да 45. Сонда ол 37 болып тұрма. Yeah. Енді S 10 ның формуласы бойынша a 1 қосу, А10, бөлінген 2, көбетілген 10 болады. 5, так, нажақтамызды 29, көбетілген 5. 145 деген жауаппалады екен біз. Менеге осындай қыздық есеп берген екен. 112, ай, 12 ші есеп так өрнек ықшамда дейді Ұғым. так өте қызық болып тұр мына есеп маған қазір а косинус 6 x ті ашып салуға болады бұл жерде Ұғым. немесе так немесе бізде мына синус альфа көбейтілген синус бетті деген форма бар соған салсақта болады бәрібір кім қандай жолмен шығарады еш қандай айырмашылығы жоқ мысалы мынандай жолмен шығарсақ болады синус пен синустың көбейтідісі деген формула бар бізде иә yeah? синус альфа көбейтілген синус бетта деген формула ол неге тең екіден бір косинус альфа минус бетта минус косинус альфа плюс бетта деген формулаға тең міне осыған салсақ синус 4 икс пен синус екі кстің көбейтіндісі тең болады онда алдында екісі бар көріп тұрсыздар ма ол екісі мына екіден бірмен жойылып кетеді да косинус 4x минус екі икс ол 2x минус косинус 4x қосу екі икс алты икс а ана жақта қосу косинус алты икс тұр болды жойылып кетеді есептің берілу мақсаты да барлығы түсінікті болды косинус екі икс есептің жауабы теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді бұндай есептердің барлығын біз немен шығарамыз шеңбер арқылы шығара саламыз так да, теңсіздіктер жүйесі дейді да, так ә, шеңбер сала салайық енді қараймыз так да, синус X екіден бір дейді синустың ә, таңбалары оң таңбалары бізде қай жақта жоғары жақта екіден бір деген ол бізде 30 градус мына жақта тұр енді оның біз қай жағын бояймыз кіші болса мынау бізде синустың бұрыштары міне екіден бір деген кіші болса оның астыңғы жағы боялады міне астың жағын бояп тастадым так енді ә, бізге косинус x 0 дейді так косинус x ті тауып алайық косинус қай жерде 0 болады косинус мына жерде және мына жерде 0 болады міне косинус 0 болатын бұрыштары міне 90-да және мына жерде бізде 0 болады косинус кіші десе косинус қай жақта сол жақта кіші болады енді мынаның сол жағын бояймыз сонда екеуінің қиылысқан жері пайда болады екен сонымен мұна бізде қандай градус қанша градусқа тең болады мынау бізде екінші шеректе тұр мынау бізде негізінде пи бөлінген алтының бұрышы 30 градус қой екінші шеректе ол пи ден азайтылып жазылады ол 5 пи бөлінген алты болады міне пиден нан азайтып жібереміз сонда 5 пи бөлінген алты ал мұна бізде 3 пи бөлінген 2, екі жетпіс градус екеуінің қиылысып тұрған жері не nee қосылады сосын 2 пиен қосылат жауаптарына 5 пи бөлінген 6 қосу 2 пиен деп жаза береміз болды өте оңай так мұн тұрғы жауап и 3 пи бөлінген 2 қосу 2 пиен деп осылай шығара саламыз ән тиісті зәпке так келесі 14-ші есеп келдік үм, интеграл 14 так он төртті мынаны жанына сыдырып жібере салайық онда он төртінші есеп интеграл бірден интеграл тауып кете салайық мынау икстің төрт икстің төрт дәрежесі бөлінген 4, мынау икс төрт болады алғашқы функциясы мынау xq куб болады алғашқы функциясы мынау бізде екі -квадр, 2 квадрат бөлінген екі мынау бізде x квадрат болады а мынау қосу 4 икс мына алғашқы функциясын бірден тауып шықтым қазір шектерін қазір қойып есептей саламыз иә кеттік үшті қойып шығамыз бірінші үшті қойсақ сексен бір азайту жиырма азайту тоғыз қосу он так азайтылған енді екіні қойып шығамыз барлығына он алты минус сегіз минус төрт қосу сегіз болады енді бұл ньютон лейбенс формуласы бойынша шығарып жатырмыз қазір иә Так, сонымен ә, есептейтін болсақ, на бізде минус 36, ә, минус 24 топтыр сонда 81 азайту, 27 азайту 9, так, и ә, қосу 12. 57 дейді, Үғы. 57, и одан азайтамыз, так, 8, ә, 16, 12 маңын жерде, онда 45 деген жауап шығып тұр қателеспесем жауабы 45 бес болу керек иә yeah. ешқандай қате жібердім ойламаймын қайтадан бір тексеріп шыға салайық сонда да өйткені бізге өте маңызды бұндай болмайтын жерден қате жіберіп қойып жүрмейік так сексен бірден жиырма жетіні азайтсам елу төрт одан тоғызды азайтамын ол қателеспесем қырық бес и оған он екіні қосамын он дұрыс елу дұрыс барлығы дұрыс екен ешқандай қате жіберген жоқпыз так 15. бес үшбұрыштың бір қабырғасы екі оған іргелес бұрыштар отыз және қырық бес кіші қабырғасын табыңызі так бұрыннан келіп жүрген есептердің біреуі ешқандай бір қатты қиын есеп емес так былай істейік мынандай сияқты ғой сонда міне бір қабырғасы берілген екі оған іргелес бұрыштары біреуі отыз градус екіншісі қырық градус кіші бұрыштар ғой Ә, бізге кіші қабырғасын тап дейді кіші қабырға есте сақтаймыз әрқашанда кімге қарама қарсы жатады кіші бұрышқа қарсы сонда бізге ана иxсті табу керек так оны табайын десек бізде синустар фермасын салу керек ол үшін бізге мына бұрыш керек мына мен мынаны қоссақ бізде жетпіс демек жүз нің аз, азайтып жіберсек мынау бізде жүз бес градус Олзептің қиын жері неде қараңыздар он бесінші есепке синустар теоремасы бойынша екіні синус 105-ке бөлген кезде тең болу керек неге иксті синус 30 градусқа бөлгенге деген жолмен шығарамыз бұл түсінікті қиын қып тұрған нәрсе мынау синус 105-тің мәні оны қалай табамыз қалай ә, шығарамыз деген кезде бізде ә, тригонометрия көмекке келеді деген 105 деген қалай жазуға болады 60 плюс 45 болама болады болады осылай синус альфа плюс беттаның формуласын қолданатын болсақ синус алпыс косинус 45, косинус алпыс синус 45 деген нені ә, аламыз теңдікті аламыз сонда синус алпыс дегенді бірден жазып кете ол түбір асты үш бөлінген екі косинус 45 бес градус түбір асты екі бөлінген екі қосу косинус алпыс градуста екіден бір ал синус 45 бес градуста түбір асты екі бөлінген екі сонда түбір асты алты қосу түбір асты екі бөлінген төрт деген жауапты аламыз міне осыны әкеліп қоямыз мына жерге сонымен бізде ә, x тең пропорция бойынша екі мен синус отыз градус көбейтіледі екі мен екіден бір ол бір и ол неге бөлінеді екен мынаған бөлінеді бөлінген кезде бұл төрт жоғары келеді да мынау төменге кетіп қалады енді бұл жерде не істейміз біз иррационалдықтан құтыламыз яғни екі жағында түбір асты алты минус түбір көбейтеміз не істеу үшін астынан иррационалды құтылу үшін сонда бұл а квадрат минус б квадрат бойынша мынау квадрат мынаның квадратын азайтқанда не шығады төрт шығады үстіндегі төртпен қысқарып кетеді көрдіңіздер ма мынау бізде форма бойынша төртті берейін деп тұр екеуі и мына төрттен қысқарады сонда жауабы түбір асты алты минус түбір асты екі шығады бұл кіші қабырғасы X оны алып есеп так көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіз дейді ә, өте қызық есеп мынау негізінде 16 алтыншысы не істеуге болады қалай шығаруға болады жалпы не идея бар былай қарасаң кәдімгідей ойланып қалатын нәрсе негізінде әртүрлі жолмен шығаруға болады енді бұл есепті негізінде енді көп оқша қиындық туғызу мүмкін кәдімгідей қиындық туғызып қоюы мүмкін мына есеп бар ғой Көп жіктеген кезде бірақ бір оңай жол бар да ол оқушылар үшін егер мынаны көбейикке жіктей алмаймын десеңіз мына жақша аша салуға болады ашқан кезде қайсысынан мынау шығады сол есептің жауабы болады бір ә, жолы да сол жақшаны ашып тастау арқылы шығаруға болады бірақ ол егер жауап е де тұратын болса мысалы өте көп уақыт жұмсап қоямыз бұл жерде енді мен былай істегім келіп тұр қазір мынандай идея келіп жатыр мына жерге екі а квадрат десем одан кейін қайтадан а квадратты азайтып жібергім келіп тұр сонда менде мына жерден қараңыздар мына формула шығады мына жерде ол бізде а квадрат плюс бірдің квадраты деген көріп тұрсыздар ма а ның төрт дәрежесі қосу екі а квадрат қосу бір дұрыс енді не үшін былай істедім мен енді ары қарай мен мына жерде а квадрат минус б квадрат деген формулаға саламын қазір мынаны сонда бұл қараңыздар а квадрат плюс бір плюс а и а квадрат плюс бір минус а болады мынау менде мынау жақшаның ішіндегі нәрсе а сияқты да кәдімгі ал мынау менде мынау б сияқты көрдіңіздер ма а квадрат минус б квадрат а плюс б а минус б міне есептің жауабы енді осының тауып көру керек бізге а квадрат ә, плюс а плюс бір міне тұр и а квадрат плюс бір тұр. а нұсқасы жауапта тұр екен міне басқалары келмейді екі екі болып кеткен А, а, Мұнау елі мекен жоқ, бұл okay, келмейді. Жауабы аң сұқасы дұрыс. Келесі 17. А пунктмен күндізге 12 нөндерде жүк поезы шықты. Ал 12, 12 нөндерде осы пункттен жоғысылар пойызы шықып, жүк пойызын кешкі 8 нөндерде қоп жетті дейді. Егер поездардың жылдамдықтарының 40 140 км сағатқа тем болса, поездардың жылдамдықтарын табыңыз дей. Так, өте қызық есеп екен 17-тесеп. 17 так қараңыздар так ертерек шығып кетеді жүк пойызы жолаушылар пойызы екіде шығады сөйтіп сағат де қуып жетіп алады то есть екі де бір жолды жүрек деген сөзі ғой жеті болады алады деген сөз енді қараңыздар, сағат жүк пойызынікі X болсын жүк пойызының жылдамдығы X болсын жолаушылардығы Y болсын не байқаймыз ә, мынау жүк пойызы қанша сағат жүрген жүк пойызы сегіз ә, кешкі сегізге дейін он екіден сегіз сағат жүрген сонда мына жолды мына жолды жүріп өту үшін ол x деген жылдамдықпен сегіз сағат жүрген енді дәл осы жолды кім жүреді жолаушылар жүреді так жолаушылар қалай жүрген жолаушылар екіде шыққан сөйтіп сегізде барған ол значит алты сағат жүрген да ондай болса бұл жол бізде 6 көбейту оның жылдамдығы и міне осы екеуі де бірдей жолды беріп тұр осы екеуін теңестіреміз енді қазір қараңыздар сонда 6 иек тең болып тұр сегіз икске екіге бөліп жіберсек үш 4 төрт икске тең болып тұр ал бізге не айтып жатыр бізге олардың жылдамдықтарының қосындысын беріп тұр еще сонда бізде не шығып жатыр мынандай кәдімгі жүйе шығып тұр екен енді осы жерден есепті шығара салуға болады әр түрлі жол бар ары -ар енді шығарып кетудің мысалы астынан x тауып алатын болсақ ол 140 қырық азайту болады осыны кеп үстіне x тің орнына қоя салуға болады сонда 3 y тең төртті жүз қырыққа көбейтеміз бес жүз алпыс минус төрт y болады сонда ол жеті игрек тең бес жүз алпыс болады шығады екен бұл бізде кім жолаушылардікі Онда жоғап 80 және 160 екен. Неке осында қызық есеп, келесі 18-інші есеп, теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Керемет есеп, так, 18. Так, жоғардағысы түсінікті болып тұр, енді ол үшті бұлай бары өткіз берсек, минус 4-18, 5-12-4, Бір бүтін оннан алты қалып тұр, Енді бүтінон алды мынаға бөле саламыз қазір түсінікті ал астында не болады жатыр қараңыздар астында ә, иррационал үлкен немесе тең нөлден мына жерде екі жақты нөл тұрған кезде квадраттай салуға болады сразу сонда 3 x минус бір төрт икс үлкен немесе тең нөлден деп жаза салуға болады өйткені мынау ноль ғой түбір астын сразу алып болады сонымен енді бізде осындай нәрсе қалды енді Жоғарда не шығып жатыр жоғарыда ә, минус үштен үлкен болып тұр X. аха ал мына жақта жеке жеке нөлге теңестірген кезде үштен бір шығып жатыр және төрттен бір шығып жатыр енді осыларды қилыстырамыз так жоғарыда минус үштен үлкен деген жауап шығып жатыр ал астында үштен бір бізде ә, үлкендеу төрттен бір одан кішірек төрттен бір бірінші одан кейін үштен бір плюс минус плюс бұл жерде таңба үлкен плюс аралықтарды да белгілейміз сонда жауабы міне қиылысқан жерлері минус үштен төрттен бірге дейін тік жақша так міне мынау сияқты ғой жауап и ары қарай үштен бірден плюс шекске дейін дұрыс он тоғызыншы есеп а үшбұрышында а үш қабырғасы берілген үшбұрышқа іштей сылған шеңбердің центрі аа 1 бір а төбесінен бастап санағанда қандай қатынаста бөлетінін табыңыз дейді есеп өте қызық Мені әр әртүрлі тәсілмен шарау болады өте мұқият тыңдаңыздар өте жақсы есеп бұл өте сирек кездесетін есеп бірінші рет келіп тұр есеп қазір оны шығарамыз так ол үшін бізге бір үшбұрыш салу керек қазір бір әдемілеп үшбұрыш салайық сосын шығарамыз так мінекей қабырғаларын белгілеп шығайық енді так енді бізде ең кіші қабырға бұтсы ғой иә так опа бц қабырғасын мынаған аламыз да онда а ны мына жерге жібереміз так мынау бізде беске тең болады онда а 6 дейді и мынау атысы жеті болсын енді бізге айтады үшбұрышқа істисылған шеңбердің центрі центр әйтеуір бір жерде жатыр иә шеңбердің шп... өзін салып қажет емес а бір биссиктрисасын дейді так бесектриса жүргізуіміз керек болады енді міне а бір деген бесектриса, міне мына жерге а бір қояйық мынау бізде центрі о иә осы бесектрисаны қандай қатынаста бөледі дейді то есть бізге табу керек нені а бір о бөлінген о а то есть мына екеуінің бір біріне қатынасын табу керек немесе керісінше жауабына қарап уже оны ары қарай түсінеміз енді оны шығару үшін ә, қандай неге барамыз Әр әртүрлі әдіс бар енді мен қазір соның біреуімен шығарып көремін мен мына жерден екінші бір нені жүргіземін қараңыздар бізде бұл жерде ең басты түсіну керек нәрсе шеңбердің іштей сылған шеңбердің центрі іштей сылған шеңбердің центрі осы бисектрисалардың қиылысу нүктесінде жатыр соны жақсылап түсініңіздер мынау онда мынау да менде бисектриса болады мынау да бисектриса болады енді бисектрисаның мынандай қасиеті бар ә, ө -ө -ө. Бисектриса бізде мынау а бір деген мысалға мына биссектрисаны қараңыздар екі бөлікке бөліп жібереді қарама қарсы қабырғаны сонда мына мына жерде мен деп белгілейін а бірсны қараңыздар мен қазір x деп белгілеп жатырмын ал бесті мен өшіремін қазір ол жерді мен былай жазамын бес минус икс деп жазамын мына жерді түсінікті деп ойлаймын өйткені бізде бц бес қой бестен ті азайтамын бес минус икс деп жазамын менде мынандай қасиет бар x-тің 7 жетіге қатынасы тең болады 5 минус x-тің 6-ға қатынасындай деген қасеті бар. Мінекей. Бұрындар ма? x-тің x-ті 7-ге бөлгенде тен болады, мұнаны 6-ға бөлгенде деген осында қасет бар. Мені дәл сол сияқты, енді сол қасет, мүшерден x тау болсақ болады қазір. Сосын арғарай шығарамыз. Ә? амыз. Қараңызар. Енді мен үшерден x тау болайын пропорция бойынша. 6x 35 минус 7x. Сонда x тен 35 бөлінген 13 көп тұр. Дұрыс. Енді қараңыздар. Мұна үш бұршқа қарайып. А1, С, А деген үш қарасақ. Мұна бізде бесектірі сағы өш жерден де қандай жаңағы не ойынша мен қасиет жадым қараңыздар. А1, О бөлінген А1, С, яны X қойыл. Тен болады ОА бөлінген ОА бөлінген АС деген қатынас шығауға болады. Алмаған не керек? Бізге А1О мен ОА-ның қатынасы керек. Ондай болса, мен накейін орнаусырасым пропорцияның қасиеті бойынша сонда А1О/ОА тең болады. А1С-на барады. А1С деген не? Ол менде X. А1С деген ол менде X-міне, ол менде бар. Ондай болса, сразу 35/13 бөлінген осыны бөлемін неге ас Атсы менде жеті так бөлінген жеті боп, мына жерге жазылады мынау мен қысқарады сонда жауабы 5 бөлінген 13 екен осындай қатынаста бөледі екен так немесе ол керісінше 13 бөлінген бес десек те болады енді екеуін біреуін ғана бізге жауапқа береді болды есеп шықты Ең ұсқасында. келесі 20-шы есеп катеттері берілген 6 және 4 болатын үшбұрыш үлкен катетінен айналдырғанда пайда болған дененің ә, табан диаметрінің осы дененің жасаушысына қатынасы дейді аха есеп өте жақсы құрастырылған айналу денесіне байланысты берілген Де енді қараңыздар бізде тік үш бұрыш бар ә, үлкен катетін былай ала әдейі осыны үлкен катеден айналдырған кезде деген сөз үлкен катеті бір орында тұрады мынау айналады оны міне Әне сонда бізде айналған кезде конус пайда болады мінекей міне көрдіңіздер ма конус пайда болады так енді бізде осының ә, пайда болған дененің табанының диаметрі ол жаңағы мынау бізде кіші катет төрт қой сонда оның диаметрі қанша болады диаметрі 8 болады дененің жасаушы жасаушысын табу үшін бізге не керек алты мен төртті квадраттап қосып мынаған табу керек так отыз алты қосу он алты түбір асты бұл бізде жасаушы онда сұрақ қалай қойып жатыр былай осы диаметрінің яғни диаметр сегіз диаметрінің неге қатынасы ә, жасаушысына қатынасы дейді міне енді елу деген ол төрт ә, пен он үштің көбейтіндісі ғой 4 деген 2 болып шығып кетеді да, 13 қалып қояды. Сонда есептің жауабы 4 бөлінген түбір астында 13. Жауап аңыз қасында. Жырма Так, төмендегі жауаптардың ішінен ә, мұна өрнегінің мәніне тен бола алатын дар дейді. Болды, түсінікті. 81 деген 4 дәрежелі түбір астында ол 3. Еткен ол 3-тің 4 дәрежесі алтыдан бір дәреже дейді алпыс төрт деген ол екінің алты дәрежесі болғандықтан ол екі болады сонда үстінен бір шығып тұр ал жүз жиырма бірдің асты он сонда жауабы бір бөлінген он екі жауап дұрыс жиырма екі теңдеуді шешіңіз дейді так не істей саламыз өте оңай үштің X минус екі дәрежесі тең мынаны үштің квадраты ғой сол квадратты мына дәрежеге беріп жібереміз сосын минус екі мына жаққа екеуі жойып кетеді да икс тең деген жауап шығады екен қайда 0 бізде ең соңында аш несінде тұр екен болды есеп шықты так жиырма үш X қосу игрек пиге тең синус x қосу синус игрек тең теңдеулер жүйесінің шешімдері дейді енді бұл есепті шығарудың бір жолы бар оңай жолы ол x мен y игректі қосқанда P шығатын вариантт іздеу мысалға мына қоссаң бізде p шықпай. мына екеуін қоссақ p шығады жауап болуы мүмкін мына қоссақ p шықпайды мына екеуін қоссақ шығады так мына қоссақ шықпайды мына екеуін қоссақ минус не шығып қалады екен а мүлдем шықпайды мына екеуін қоссақ не шығады пи шығады міне болды осылай ақ оп оңай шығара салуға болады немесе оны қалай шығару керек екен бұндай есептерді шығару үшін так мына жиырма үш иә иксті пи минус игрек деп өрнектеп астына қойып шығара салуға болады негізінде сонда астына әкеіп қойған кезде икстің орнына әкеліп қоямыз синус минус болады қосу синус y тең екі енді нау, келтіру формуласы бойынша синус y, синус y болады да екеуі қосылып екі синус y, и екіге бөліп жібере саламыз синус y тең бір ол дербес шағдай, π бөлінген екі плюс екі пи болады енді осын әкеп мына жерге әкеп орнына қойған кезде x шығады мынадан мынаны азайтамыз ғой сонда мына екеуін сонда ол π бөлінген екі минус екі пи болады міне X пен игректі таптық енді осы жерге n-ның орнына сандар берген кезде жаңағы мына жауаптар шығады екен ғой сонда ма 0 берсек нге екеуінен де онда P бөлінген мен P бөлінген деген жауабымыз шығады мынау шығады бір берсек 1 берсек 5 пи бөлінген екі мен минус үш бөлінген екі деген шығады минус берсек мынау шығады осы үш дұрыс екен сонда так 24 екі жұмысшы бірге істеп отырып қандай да бір жұмысты алты сағатта бітіреді дейді так бұл жиырма төртінші есеп ондай болса біз бірден былай жазамыз бір бөлу икс бір бөлу игрек тең екеуі алты сағатта бітіретін болса мынандай теңдеу құра, құрастастаймыз бірден ары қарай еңбек өнімділіктерінің қатынасы екінің үшке қатынасындай дейді әрқайсысының жұмысты бітіруге кеткен уақыттары жатқан аралық онда бізге мына екеуінің қатынасын беріп қойған екен не істей саламыз олардың орнына 2 x тен 3 x ті басамыз. Инбе өнімділерін қатынасы дейді. Ортақ бөлім 6x болады. А, мынаған 3, мынаған 2. 6 6 1, 1. x 6. Ә, әр қайсының жұмысты бітіруге кететін уақыттары. Енді сондай болады, ондай болатын болса, ә, біреу 12 сағат уақыт құртады, Біреуі 18 сағат уақыт құртады. Міне, 2000-ге борына қоямыз, міне. Бреуі 12 сағатта, біреуі 18 сағатта бітіре алады. Енді со 12 мен 18 қай аралықтарда жатыр? Міне, мына аралықта жатыр. Так, мына жерде 12 жоқ болып кетті. Мына жақта жоқ. Мына жерде жоқ, мына жерде жоқ. Мына аралықта жатыр, иә? Міне, 12 мен 18 так мына аралықта жатыр так мына жақта кірмей қалды мынаған кірмей қалды 18 сегіз кірме қалад, кірмей қалады он сегіз кірмей қалады он сегіз екеуі де кірмей қалады міне жауапты сонда а мен аш қана болып тұр еңбек өнімділіктерінің қатынасы дейді мынау екінің үшке қатынасында олардың бітіре алатын ә, уақыттарының қатынасы ғой сонданау біреуі үш икс біреуі екі икс иә он және 18. сегіз Хмм, ақиқат тексеріп көрсек болады. 12-ден білмей, 18-ден 1-ді қосқан кезде 6-дан шығама. Ортақ бөлім 18 ғой, со мен де наған қанша береміз? А, жоқ, 36 болады. А, мынаған хмм, 3 береміз, мынаған 2 береміз. Жоқ, бұл жерден шықпай қалды. Қазір қайтадан дұрыстап тексерік. А, так, мына жерде біз қателесп кеттік. Біз 3 мен 2-ні қосқан кезде 6 деп қойыппыз ол үш пен қосқанда бізде бес болу керек қой аха онда x тең бес демек олардың бітіретін уақыттары он және он бес сағат иә мен сәл кішкене қателесіп кеттім тексергеніміз дұрыс болған екен мына жерде қосып көргенде менде алтыдан бір шықпай қалды да өйткені міне он он сағатта біреу он бес сағатта бітіреді енді осы екі уақыт қай аралықтарда жатыр он мен он бес мына аралықта точно жатыр ол ә, мына аралықта жоқ мына аралықта жоқ өйткені жай жақша тұр міне мына аралыққа кіреді және мына аралыққа кіреді дұрыс екен міне он және 15 бес сағат болып тұр жауаптары сонда а е аш нұсқалары келіп тұр жиырма бесінші есеп так теңіздіктің шешімдері болатын жауаптар есеп өте оңай так кеттік мен ана минус бірді мына жаққа өткізіп жібере саламын ол сегіз болады жетімен қосылады енді бұл бізде модульдік теңсіздіктер қандай жүйемен шығарылатын так екі x үлкен минус сегіз екі түрлі ашылады сонда икс кіші төрттен x үлкен минус 4-тен. жауабы демек минус төрт пен төрттің арасы иә біреуі минус 4-тен үлкен деп де жатыр екіншісі төрттен кіші деп жатыр міне минус 4 пен 4-тің арасы. Жай жақша болу керек. Міне, мынау және мынау. Екі жауап дұрыс болды. Қалғандары бізге келмейді. Так, 26-шы есеп. Теңгерлер жүйесінің шешімі x пен y болатын болса, онда x қосу y-тің мәнін Так. Қиын емес, есеп өте оңай. Так, 26. -ті. Так. 3x 2y тең 11 дейді. Ал асында квадратта жүре салайық сразу 2x қосу 3y тен 3. Енді мен істеймін, мен қазір бұлай істегім келіп тұр. Үстін, үстінгі тен барлығын. Так, 2 көбейдем. Ал асындағын барлығын 3 көбейдем. Бүкіл тен деуді. Мынаны, мынаны. Сонда не болады? Не үшін көбейдем қараңызыр? 6x-4y тен 22 болады, асында 6x қосу 9y кен 9 болады. Міне, сонда мен қазір нестеймін бір-бірінен азайтып сайсылам. 6x-тен 6x, 6x азайтам жолып көдет, 4 9 минус 13y, 22 ден 9 азайтсам 13, от мұнда y шықты менде, минус 1. Олды, енді осын алып келіп, кезгелен теңдеуге қоя салсам болады, мысалы жоғардағы теңдеуге, плюс 2 болады, плюс 2-ні нажақа азай жергенде 9, x менде 3 шығып тұрсында. x-ім 3-ке тең екен. Так, <coughs> ә, дұрыс шығартып ба, 9, и қосу 2 дұрыс. Енді бізге осы екен қосынсы, x мен 2-кін қосынсы бізде 2-ге тең, 2-нің еселіктері дейді, 4, 2, 8. 2-нің еселіктері. Так, 27. Ә так так Fx от икс функциясының графигіне x нөл нүктесі арқылы жанама теңдеуін және осы жанаманың абсесасы өсіне көлбөлік бұрышының тангенсін табыңыз дейді жанаманың теңдеуін және көлбелік бұршының тангенсі өте жақсы есеп так да. жанаманың теңдеуін табу үшін бізге жанаманың формуласы қандай fx0, қосу f'x0, мені бұл бізде көлбөлік бұрышының тангенсі деген осы Так, кеттік. Бірінші, fx0 деген функцияға π бөлінген төртті қой асыламыз. Так, косинус 2-ка көйту π 4. төрт. Қысқара π 2 0. Так, енді туындысын тауып қоямыз осыны. Туындысы, косинусын туындысы минус 2-ка синус 2 x болады. Енді өшіреге қойатын болсақ, минус 2-ка 2 синус 2 мен пи бөлінген 4 қысқаратта пи бөлінген 2 ол бірге тең сонда минус 2 демек біздің теңдеуіміз амынау бізде айтпақша, не көлбөлік бұршын тангенсі тангенс альфа бізде минус 2 кетен бірден оны бегілі қойсақ болады міне ашын ұсқасында енді жанымаң теңдеуін жазайық 0 минус 2 к� x, x, Сонда минус 2x плюс P бөлінген екі деген теңдеу шығады минус 2x плюс pи бөлінген екі иә жауабы осы 2 екеуі дұрыс болады екен так 28. векторлардың арасындағы бұрыштың доғал болатындай так қандай кезде екі векторлардың арасындағы бұрыш доғал болады егер олардың скаляр көбейтіндісі нөлден кіші болса қараңыздар скаляр көбейтінді нөлден кіші болған кезде олардың арасындағы бұрыш доғал болады так кеттік скаляр көбейтінді дегеніміз не сәйкес координаталарын көбейдіңсе, минус 2К, минус 15, не керек? Күше болу керек? Үлден күші болу керек. Минус 2К-ны арғыра жүйер беретін болсам, 2К болатты, 2К бөлдерсем, есептің жауабы шықты. К не болу керек? Минус 7 жарымынан үлкен болу керек немесе, минус 7 жарымынан плюс 6 дейін деген жауап шығады. Так, басқа бұған сәйкес келедің жауаптар көрек жоқ иә дұрыс міне б және F. келесі ә, нүктесіндегі мәні болатын жауаптар енді есеп түсінікті туындысын табамыз да орнына қоя саламыз так жиырма тоғыз так туындысын табайық F от иx тің туындысы л н икстің туындысы бір бөлінген X, сондықтан ол екі бөлінген X болып қалады төрттен бір икстің туындысы төрттен бір ал логарифм бес икс ол бізде сан ғой жай ғана туындысы нөлге тең енді осы жерге икстің орнына екіні қоямыз екіні қойсақ екі, екі бөлсек бір бірден төрттен бірді азайтамыз төрттен үш так жауабы мынау мынау так тағы да бар ма жоқ болды соңғы есеп отызыншы есепке келдік так а нүктелері берілген плюс үш есеп өте оңай 30 как раз осыған орынға ған екен. Так, А, Б деген вектордың координатасын жазу үшін қараңыздар. Б-дан А-ның координатасы азайтылады. Так, 3-тен азайтамын минус 2-ні 5 бұл Так, 0-ден азайтам 8-ді минус 8-з. Ә, минус 1-ден азайтам минус 9-ді плюс 8 болады. Бұл А, Б. Енді 3 Б, Ц-ның координатасын жазайық үшті кейін көбейте саламыз бц деген с дан бы азайтылады бірден үш азайтылады минус екі минус екіден нөл азайтылады минус екі нөлден минус бір азайтылады плюс бір и үшке көбейтеміз барлығын так да, бес минус сегіз сегізге қосамыз мынаның бәрін үшке көбейтсек минус алты минус алты үш енді оларды өзара қосқан кезде минус бір минус 14 және 5 деген жауап шығып тұрған сияқты. Қатерескен жоқыз ба? Қатерескен кеткен сияқтымыз е? Мұндай жауапты көрмей мен. Ня, 11 қой. 3 пен 8 қосылан кезде. Жауап тұсы қанда. Минус 1, минус 14, 11. Тағы бар ма оған оқын құсайтын? Жоқты, баған, басқа оған құсайтын бізде жауап еш қайсы сәйкес келмейді болды осымен біз ә, толықтай аяқтадық ешқандай жерден ә, қателесіп кетпеген сияқтымын қателес бердік деп ә, үміттенемін енді қазір ә, жауабын тест аяқтап жауабын тексеретін боламыз. так, так аяқтадық міне бір балл жіберіп қойдық әттең әттең математикадан бір балл қай жерде екен ә, қазірше көрмей тұрмын о болмайтын тоғызыншы есеп дейді міне жаңағы тоғызыншы есеп қателескен жеріміз ол кішкене асығыстан қараңыздар бұл жерде ә, бізде Y жеті ғой мынау бізде жеті міне Y жеті ол бірге емес жетіміз беске көшкен міне беске мына жер бізде бес болу керек так қазір мынау бізде бес болу керек еді сонда бізде B қанша минус екі болу керек еді міне міне осы жерден қателесіп орындарын ауыстырып қойған екенмін ә, x минус үштен кімге көшкен бірге көшкен мынау бізде бір болу керек еді міне иксіміз минус үштен бірге көшкен көрдіңіздер ма сонда а төртке тең яғни бұл жерде мен б ның в бірдің игректерін табу үшін иә штрихты үш қоймай ақ қойсақ та болады не істеуім керек еді мына минус екіге игрегін ә, табу үшін минус алтыға не істеуім керек еді минус екіні азайтуым керек еді минус сегіз ал иксін табу үшін бөбірдің. мен оның x і минус екі мана мына ті қосым керек еді сонда екі яғни жауабы екіде минус 8 болу керек еді мен ә, кішкене мұқиятсыздық танытып мына бес пен бірдің орнын ауыстырып қойдым жаңа x пен игректің орнын содан қате шығып қалды міне қате осы жерде мүмкін оны байқағанда шығарсыздар